Атырау облысындағы мұнай газ саласына қажетті машиналарды құрастырып шығаратын зауыт кедендік одақтың пайдасын көріп отыр. Мәселен, өткен жылы өндіріс орнында 2 миллиард теңгенің тауары өндірілсе, соның 15% көрші елге экспортталды. Осылайша зауыттың дамуы жеделдеп, табысы еселенуде. Игорь Дугалев осы зауытта бұрғылаушы болып жұмыс істейді. Негізінен өндіріс орнында шығарылатын мұнай жылытқыштары мен айырғыштарына қажетті бөлшектер дайындайды. 50 жылға жуық еңбек өтілі болса да, кәсіпорындағы өзге жұмысшылар сияқты әр жыл сайын біліктілігін арттырып, аттестациялаудан өтеді. Себебі зауыт басшылығы өнімнің сапасы жұмысшының кәсіби деңгейіне байланысты дейді. Я работаю на этом станке уже много лет. До этого работал мой брат. Менің алдымда бұл құрылғыда туған ағам жұмыс істеген. Ал 1966 жылдан бері бұл бұрғылау станогымен мен жұмыс істеп келемін. Қаншама заманауи құралдар шығарылса да, бұл құрылғының қуаттылығына әлі жетпейді. Сапалы өнім дайындау үшін жұмысшылардың кәсіби деңгейі жоғары болуымен қатар заманауи құрылғыларды жаңалап отыру шарт. Бұл мақсатта зауытта бұрғылау дәнекерлеу жұмыстарын жүргізу үшін Германия, Словакия және Ресей елдерінен 30-дан астам техника әкелінген. Оларда жұмыс істеу үшін халықаралық тәжірибелері бар отандық мамандар тартылуда. Болашақ программасы бойынша да біздерге специалистер келіп жатыр. Және де біздер осы қаладағы ірі-ірі кәсіпорындармен және де ірі оқу орындарымен жұмыс жасап жатыр. Солардың специалистері бар. Өткен жылы кәсіпорын өндірген өнімнің көлемі 2 миллиард теңгеден асқан. Бүгінде олар еліміздегі және шетелдегі компанияларды қосалғанда барлығы 50-ден астам мекемемен әріптестік байланыс орнатып, олардың тапсырысын уақытылы орындап отыр. Не так давно мы произвели отгрузку для Лукойл. Жақында Ресейдің ірі мұнай компаниясы Лукойлдың тапсырысын орындадық. Ресейде де біздің тауарды дайындайтын кәсіпорындар көп болғанымен, олар бізге хабарласты. Бұл өз кезегінде біздің зауыттан шығарылатын өнімдердің бәсекеге қабілеттілігін айғақтайды. И мы оказались конкурентоспособны. Зауыт басшылығы өнім түрлерін көбейтуді басты назарда ұстап отыр. Олар елімізде баламасы жоқ мұнай газ саласына қажетті әрі мұнай жылытқыштарды өндіретін цех салып жатыр. Ол осы жылдың соңында іске қосылып, 100 шақты адам жұмысқа алынбақшы. Ал өңірдегі әрі мұнай компаниялары алдын ала келісім шарт жасасып, бұл цехтің өнімдеріне тапсырыс беріп те қойыпты. Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.